Ауа райының қолайсыздығынан Орал Атырау тасжолында Toyota Alphard көлігі апатқа ұшырап, бір адам қаза тапты. Жүргізушінің айтуынша, алдыңғы көлік кілт тоқтаған кезде қарсы беттегі көлікке соғылудан қашып, жол жиегіне түсіп кеткен. Жолдың көктайғақ екендігі видеода анық көрініп тұр, сараптама тағайындалды. Жарақат алған екі жолаушы ауруханаға жеткізілді. Біреуі жолда жедел жәрдем көлігінде көз жұмды. Қаңтар және ақпан айларының арасында 7 көлік оқиғасы тіркеліп, соның ішінде 3-і жол тайғақ болғасын жол көлік оқиғалары алынды. Биыл 20 көлік оқиғасы тіркеліп, 18 қаза тауып, 37 жарақат алған.